Әкелді де бәрін жерге түсе берді. А қайтыс болғандарын апарып, көме берді, айна трактормен апарып. Мен 1946 жыл соғыс қойылды. Соғыс қойылғаннан кейін жер адамдарды бірінші немістерді, грюндерді, болгарларды, қарашайларды, қырым татарларын, шешендерді жер аудара бастады. Жағынан поляктар келді 1952 жылы. Ал сол келгеннен келгенде бұларды бәрін ешелонға, пойызға салып ешелонмен келді. Товарный пойызбен. Келіп әлге бұларды келгеннен кейін оның ішінде ауру да бар, сау да бар, жаңағы қарны ашқандар да бар. Әкелді де бәрін жерге түсе берді. А қайтыс болғандарын апарып көме берді, айна трактормен апарып. Сонда тірі қалғандары жаңағы поляк Явлонскийдің әкесі, әйелі, үш қарындасы, ағасы бар еді. Ал өзірде басшы шалдар, сөздерінің қалғыздың басқырмалары соларды. Қай жерде еркектері бар, қай жерде өзінің жағдай келетін жерлерге біртіндеп орналастырды. Сонда біз қарадық, ай, біздің баламыз да, біздің перзентіміз де соғыста жүрді. Біздің бұларға туған ғой, бізге де туып жатыр ғой. Біз бір кісідей қолымыздан келгенше жәрдем берейік деп шалдар бәрі ұйымдасып, барып ауылдан ауыл аралап, сен пәленшен сен қабылда үйіңе. Нан болса наныңды беріп отыр, шай болса шайыңды беріп отыр, сүт болса сүтіңді тамақтарынан берсіңдер екендер. Бірақ бұлардың арқасында кейін вагонынан нан келеді деді. Продуктлар келеді деді, кейін келеді деді. Оған дейін сендер асырайсыңдар деді. Асырайсыңдар деді. Одан кейін бұлар жаңағы қарадық. Біз нан берсе, әдеген нанымызды, ауқатымызды берсек, мен қасыма жаңа Валентиннің семьясы келді. Үйінің қасында отыр, апарып берген нәрсемді алайын десе ялады. Мен ялатта жейін десе ештеңе жоқ, алмайын десе өзінің намысы жетпей отыр. Соны кейін мен біртіндеп оларды үйіне апардым. Үйінің жанына анандай есігінің алдына қойып кеттім, әйтпесе жаңағы отырған жеріне апарып тастап кетіп тұрдым. Бірде мәйек алып барамын, бірде жүзім алып барамын, бірде нан алып барамын, бірде айран алып барамын, үстіп қарап тұрамын. Қарап тұрамын да мен барда үндемей ладын-ладын дейді де қалады. Мен кеткеннен кейін барып ақырайын, өздері жейді де жей бастайды. Кейін үйреніп қалдық. Кейін бір семьяда болдық та олар шақырам, үйіме келеді. Что нужно у меня есть, беріп тұрдым да апарып тұрдым. Вот соны көргеннен кейін мен айттым, ай менің ағам болды. Сондай жағдайға сұрамас үшін мен жемесем мен соған беремін деп шақырып алып бердім. Әдегенде ұялдым, алмаймын ондай мындай дейді. Оның кейін бір күні келді, мына мәзге деді бидай беріп жатыр, мұның бидайды не істеуге болады деді. Не істеу бидай диірмен жоқ, тартады е келі жоқ, е түйгенді білмейді. Оның кейін біз айттық, сен мынаннан жей бер, оны біз қол диірмен бар, қолынан тартамыз, сөйтіп саған оны береміз деді. Сондай жағдайлар болған. Соны еске түскеннен кейін мен қандай Валентиннерге қалай жәрдем бермедім осыларға. Менің қасымда отырса өзім сияқты адам болса, бізді адам қылып жаратты ғой алла. Соны кейін айтамын да, біз не қылдық? Мен Құдай жаңалдегіде не алатын болса, мен әлгі қолдайтын болса, мен де мұсылман ғой, менің ағымды оқытын, ең болмаса соған құран оқытқан бола қолымнан келсе жәрдем берейін деп. Бізде врач деген жоқ, сестра деген жоқ, дым жоқ, оқымаған. Содан кейін бұлар дереу келді де шақырып алып районда мұны біздің колхозға фельдшер қойды. Сонда мұның жүретін жері осы колхоз, десет колхоз, только один человек вылетен, больше ничего нету. Кейін бұл еще добавил
стенди, сапкос пактар аделин стен косуп берди. Энди барып аны якада барып керек, мына якада барып керек. Жүрөйүн десе, эки жаны үстүт этпейт. Түскө дейин мен жерде болот, түстөн кийин стенсиге барат. Карап турсаң чай басымыра шаршайт. Мен айттым, "Эй, мына белеси бет тур. Мына белеси сен ал жумушка бар. Пайдалан." Ойда болмайт, болмайт деди. Кийин ойланды да, айтып белеси бет тал. Сол барып бир күн, эки күн ояга барат. Сол уктар адамдар жоктай деп паленча аякта менин балам оржат, мынаган уголдор. Бәл уголдан бир ем бол, бу көзе уголдан бир несесе сол диагнозун туура коёма, адамдар жазылып кете беришет. Казыр хаж уголсаң да жазылып кыйын, аны туура диагноз коё алмайт. Аны туура диагноз ол койса болду. Адамдын баары сонун аркасынан эрип жүрүшөт. Каяга барса сонун аркасынан барат, баштага бармайт. Осындай жагдайлар болгон биздин арамызда. Менин кылган кеси осы олардын маган жардам берген сондай болгон. Ауырган убакта булар ауырган отуп баарлык маселе дептери деген бир кесел болду. Сары аны ыстыпа дем денен кызат иш токтото алмайсын өзүн. Сол убактарда булар түндө уктаган жок, уйку жок. Анаганда барат, мынаганда барат. Бирөөлөр түсүндө угас алдырат. Балдары аман калат. Бирөөлөр болмайт, кирме, кирме. Жатып олар өлүп калды. Кирме деп баласын көрсөтпөгөндө азымдар өлүбүн өз көзүмөн көрдүм. Сөйтүп бул күндүз түнү жүрүп аборой артты, врачтарга сенимдүү болду. Мен айтайын деп отурган бир Балентин деген ана мен Пердабай деген иним бар эт да. Жаңы эле көтөнү чыгып кетти. Кандай ауру келмейди. Куу сүйөк болгон устауга адамды коргоо ишик болду. Муну эртең өлөт, ар күн өлөт деди. Муну көрүп турат деди, мен балжага бардым. Бардым. 2 ай эмдеди. Сол бала дым кур сүйөк болгон адам, аны өлөт деп отурган адам тирилип кет, жарылып кетти. Кетпенди мактанышап калганда кетпенди колман жабат. Жер жок. Аттан меган атка жетектетип коёт, менин элим келмейт. Аркамдан бир адам агышын бүтүп устап жана мактанын арасынан колман кетпен чапкан булар. Kolman yer aударып кетпенше мактаткан. Сондай жагдайлар болгон. Сонун кийин тагдырым бир күндөрү түсүмө кирет. Ай осындай адам бир осылай болду. Бир күн түсүмдө кездештим соган. Сонун кийин апага айттым, ай апаң айттым да айелме, ай мен осы балетти көз көрдүм. Кандай болмасын осы мен тирик жүрсөм бир кездешетин сыяктымын мен. Тасыбай и Валентин – казах и поляк, чья дружба началась в далеком 52-м году. Они вместе пережили тяжелый год. Сегодняшняя встреча поистине историческая, потому и слез старикам не удалось сдержать.